16 жасқа толған балаларға арналған. Армысыз ардақты ағайын, эфирде заңгер кеңес хабары. Эфир сізгінде мен Арайлым Ашарапқызы, бүгінгі хабардан көретіндеріңіз. Елімізде кәсіпкерлерді тексеруге енгізілген мораторий мерзімі аяқталды. Қарыз беруде қолхат алуды ұмытпаңыз. Улығына құрық бойланмайтын алаяқтар қалданғандар азаймай тұр. Кәсіпкерлерді тексеруге жарияланған мораторий мерзімі аяқталды. Енді шағын және орта бизнес өкілдері қауіпсіздік талаптарын сақтамаса айыппұл төлейді. Сондай-ақ тұтынушыдан шағым түсе қалса, заңмен шара қолдану тәртібі де қарастырылған. Осы біздің Атамекен кәсіпкерлер палатасы алаңында бірнеше мәрте кездесу жиналыстарын өткіздік. Сонда да айтылды, мысалы, егер жоспарлы тексеріс болатын болса, олар өздерінің сайттарына шығарып қояды. Қай мекеме шығатынын олар алдын ала көріп, алдын ала олар өздерінің лайыншыларына шақырып, қай жерде дұрыс емес оны лайыншыларына түсіндірме жұмыстарын жүргізеді. Сөйтіп барып, олқылықтар болса, соларды жөндейді. Әрине, заңға бағынатын ел болуымыз керек қой, өйткені ол тәртіпсіз ел болмайды деген сөз бар. Кез келген өзінің саласының өзінің тәртібі болу керек. 2020 жылдан бері шағын және орта кәсіпкерлік саласының дамуына мораторийдің айтарлықтай ықпалы болды. Бірақ тексеріс болмағаннан кейін қауіпсіздік шараларына немқұрайлы қарағандар да жетерлік. Осы келеңсіздіктер ескеріліп, биылдан бастап кәсіпкерлерді бақылауға пәрмен берілді. Бірақ бұрынғыдай бей-берекет тексеріс болмайды. Тексерулер қауіптілік деңгейлеріне байланысты мерзімдер әртүрлі. Салықтың сайты арқылы 3 санатқа бөлінеді. Налоговый, яғни салық отчетности уақытылы тапсырмаған кәсіпкерлер сол қауіптілігі жоғары деңгейге кіреді. Салық органдарынан басқа органдардың тексерулері, яғни тұтынушылардың құқығын қорғау, еңбек бақылау басқармасы, өрт қауіпсіздігін тексеру басқармасы деген сияқты басқа да тексерулер прокуратура жанындағы ЦПСГ органы, яғни құқықтық статистика және арнайы есепке алу орталығының келісімімен беріледі. Яғни мемлекеттік орган тексеруге негізге алған жағдайда ол арыз түсу мүмкін, немесе басқаша құқық бұзушылықтар анықталып жатқан жағдайда сол мемлекеттік орган ЦПСГ органына хат жолдайды. Осындай жеке және орта кәсіпкерлік субъектісін тексерілуге рұқсат беруіңізді сұраймын деп. Оның заңдылығын сол жаңа ЦПСГ органының мамандары қарайды, яғни заңды, заңсыз, сол арызы бар ма, арызы жоқ па деген негіздерді ескере отырып рұқсат береді. Сол рұқсат арқылы орта және шағын кәсіпкерлік субъектілерін тексеру жүргізіледі. Қалай десек те, қаржы бар жерде қарыз жүреді. Қарыз алу өміріміздің ажырамас заңдылығына айналғалы қашан. Күйбең тіршілік те, экономикамызда соған бейімделген, ал мамандар қарыз беріп, ал алмай опық жегенше құжатпен рәсімдеп, куәмен пысықтау керек екенін айтады. Қарыз берудің ең тиімді тәсілі қолхат немесе нотариуспен куәландырылған қарыз шарты. Қолхаттың өзінің тәртібі бар, яғни қолхатта қарыз алушы адамның аты жөні, жеке сәйкестендіру номері, мүмкіндігі болса тұрғылықты мекенжайы, телефон номері жазылып, осындай числода, осындай датамен мындай мынша сомма алдым, мынша сомманың үстіне осындай үстіне вознаграждение дейді орысша, осындай сомма ақшаны қосып берем деген мән-жайлардың барлығын жазып беруі тиіс. Оңай олжаға кенелгісі келгендердің бірі қарызын қайтарудан жалтарғандар болса, екіншісі алаяқтар. Күн сайын адамның миы жетіп болмайтын схемаларды ойлап тауып, өз қулықтарын асыратындарға оңбай алданғандар жетерлік. Осы мәселе бойынша заңгерге жүгінетіндердің де қатары көбеймесе азаймай отыр. Сонымен алдандым деп айлакердің арбауына түскендерге мамандар не дейді? Ең бірінші бұл жерде нені ескеру қажет? Практика бойынша егер қарайтын болсаңыз, екі қабат әйел кісілер немесе 4-5 баласы бар әйел кісілер
осы әрекетін зардабын білместен бұрын, яғни қылмыстық жауапкершілігін білместен осындай әрекеттерге орын беріп, яғни алаяқтық жолмен оңай ақша тапқысы келетіндер күн сана артып келеді. Алайда Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 190-шы бабында осы алаяқтық бабы толығымен көзделген, яғни алаяқтық бір ғана тұлғаға қатысты жасалған жағдайда және де алаяқтық мөлшері келтірілген зардап мөлшері шағын болған жағдайда ол қылмыстық кодексінің бірінші тармағымен реттеледі. Егер де екі одан да көп тұлғалармен жаңағы сөз байласы, алдын ала сөз байласу арқылы жасалса, немесе интернет алаяқтық жасалса, немесе екі одан да көп кісілерге қатысты жасалған жағдайда осы екінші тармақтың бірінші, екінші, үшінші, төртінші бөліктерімен сараланады. Сонымен қатар қазіргі таңда осы алаяқтықтың да жазасы күн санап артып кетеді, яғни бұрынғы кездері жаңағы соттар осы алаяқтық жасаған тұлғаларға қатысты үй қамақ немесе жаңағы уақытша бас бостандығына шектеу немесе айыппұл салынатын болса, қазіргі таңда судьялар осындай алаяқтық жасаған кісілерге қатысты оның баласын бар жоғына қарамастан, яғни оның жағдайына қарамастан кәдімгідей бас бостандығынан айыру жазасында беріп жатыр. Құқықтық сауаттылықты арттыру мәселесі бір немесе екі күннің ішінде бола салатын дүние емес. Үлкен ыждағаттылықпен қатар сабырлықты талап ететін берекелісі екені анық. Осындай күйбең тіршілікте заңды білу заман талап екенін жадымыздан шығармауымыз тиіс. Ұмытпаңыз, заңгер кеңес беруге дайын.